Эфирде ана тилим айбыным кабары армысыздар. Батыс Казакстан облыстык тилдерди дамытуу башкармасынын тапшырмасымен дайындалатын кабар өздөрүңүз билетин. Бүгүнкү кабардын санында Батыс Казакстан облыстык тилдерди дамытуу башкармасынын аномастика бөлүмүнүн маманы Элжанова Гүлнар Жердембузова студиябызга келип отур. Гүлнар Жердембузова, биз студиябызга кош келиңиз. Биз бүгүнкү кабарыбызда жалпы облыстык тилдерди дамытуу башкармасынын жумушу жөнүндө, алдагы жоспарлар жөнүндө эң мүрөзөтүн болабыз. Алгачкы сурак жалпы басқарманын осы биылғы жұмыс жоспарына, алдағы жұмыс ретіне тоқталып өтсеңіз. Біздің тілдерді дамыту басқармасының негізгі жұмысының ұстанымы бұл мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізу мәселесін реттеу біріншіден. Екіншіден тарихи атауларды ретке келтіру, оларды лексикалық, грамматикалық нормаларға сәйкестендіру. Үшінші бір басты ұстанымы бұл мемлекеттік тілді облыс тұрғындарына еркін және терең меңгертіп, сол арқылы мемлекеттік тілді білетін тұрғындардың үлес салмағын арттыру. Міне осы міндеттер бізге заңмен белгіленген басқарманың алдында тұрған негізгі басты бағыттардың бірі. Ал бұл бағытта біздің негізгі ұстанымымыз бұл тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-20 жылдарға бағдарламасының қазіргі таңда жүзеге асырылып жатқан екінші кезеңі бойынша белгіленген міндеттерді кезең-кезеңмен жүзеге асыру. Осы орайда біздер облыс тұрғындарына мемлекеттік тілді еркін меңгерту мақсатында биылғы жылғы басқарманың жоспары бойынша 805 адамды оқыту жоспарланған. Яғни қазіргі таңда мемлекеттік тілді еркін меңгеруге ұмтылған адамдардың санын жинақтап, жыл бойы біздер өтініш берген тұлғалардың барлығының өтініштерін топтастыра отырып, арнайы база жасақтаймыз да, осы базаға жасақталған тізім бойынша жылдың екінші жартыжылдығынан бастап оқыта бастаймыз. Бүгінгі таңда 650 адам мемлекеттік тілді еркін меңгеру мақсатында мемлекеттік тілді меңгеру курстарынан өтіп жатыр. Енді оған ертеңнен бастап 150 мемлекеттік қызметші қосылады. Сонда биылғы жылғы біздің заңмен белгіленген міндетіміз жалпы мемлекеттік тілді білетін тұрғындардың, әсіресе ересек азаматтардың, мемлекеттік мекемелерде қызмет атқаратын азаматтардың санын арттыру болып табылады. Бұл орайда біз бұл жоспарды орындап келе жатырмыз. Былтырғы жылы мемлекеттік тілді білетін тұрғындардың үлесі 69% құраған болса облыс бойынша, биылғы жылы 70% межеден асып жығылуымыз керек. Сондықтан біздің негізгі мақсатымыз осы курстар арқылы облыс тұрғындарын еркін қазақ тілін меңгеруге үйрету. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз, негізгі басты мақсатымыз жаңа құжат айналымынан қазақшалануына атсалысамыз деп. Біздің облыста мемлекеттік мекемелердің барлығы дерлік мемлекеттік тілде құжат толтыру ісіне көшті деп айта аласыз ба? Мемлекеттік тілде құжат айналымының үлесін арттыру біздің ең басты міндетіміздің бірі деп жаңа айтып кеттім ғой. Сондықтан біздер заңмен белгіленген міндет болғандықтан мемлекеттік мекемелердегі іс қағаздарын жүргізу барысын қадағалап отыру біздің үнемі назарымыздағы мәселелердің бірі. Мысалға биылғы жылдың өзінде біздер Ақжайық, Бөрлі, Теректі, Зеленов, Шыңғырлау аудан және Тасқала аудандарында арнайы бас прокуратураның рұқсатымен жоспарлы тексеріс жүргізіп мемлекеттік мекемелердегі осы аталмыш аудандардағы іс қағаздарының жүргізілу барысы мен құжат айналымындағы мемлекеттік тілдің үлесін сарапқа салдық. Жоспарлы тексерістің нәтижесінде анықталғандай барлығында бірдей жағдай кер мәз деп айта алмаймыз. Мен әсіресе өзім болған аудандарды айта аламын. Мысалға Бөрлі, Ақжайық және Тасқала аудандарында болдым. Мен осы аудандардағы ахуалды зерделей отырып, көбінесе мемлекеттік мекемелердегі шығыс құжаттарының үлесі бұрынға қарағанда әрине басым екендігі байқалады. Дегенмен де есеп, қисап, статистикалық құжаттардың және техникалық құжаттардың ресімделуі, соның ішінде мысалға бір сатып алу жөніндегі жасасқан шот фактуралар мен есеп, қисап құжаттарының әлі де болса мемлекеттік тілде жүргізілмейтіндігіне жаңағы біз көз жеткіздік. Сондықтан осы аталмыш аудандардағы жүргізілген тексерістердің қорытындысы бойынша
басқарма басшысының өзінің қатысуымен арнайы семинарлар ұйымдастыруды қазір дәстүрге айналдырдық. Бұл семинарлар бүгінгі таңда Шыңғырлау ауданында, Тасқала ауданында өткізілді. Енді осы аптада Ақжайық ауданына жоспарланып отыр. Бұл семинардың басты мақсаты сол жоспарлы тексеріс нәтижесінде анықталған кемшіліктерді жолға қою. Оны түзету және содан қорытынды шығару. Қай мәселе бойынша, мысалға, іс қағаздарын жүргізудегі қандай жағдайдан оларға көмек керек, әдістемелік көмек, осы анықтап алып, арнайы жадынамалар жасақтап, іс қағаздарын жүргізудің үлгілері, соның ішінде мемлекеттік тілдегі іс қағаздарын жүргізудің стильдік нормалары туралы, сонымен қатар есеп-қисап құжаттарының толтырылу барысы туралы арнайы бізде қоғамдық инспекциясының көмегімен осы жерлерде әдістемелік, тәжірибелік семинарлар өткізу. Бұл бүгінгі күндегі біздің негізгі дәстүрлі шарамызға айналып отыр. Сондықтан менің ойымша осындай тексерістің нәтижесі бойынша әрбір ауданда осындай тәжірибелік семинарлар өткізілсе, мемлекеттік тілдің артында осындай сұрау бар екенін және мемлекеттік тілдің туын биіктетуге, оның бәсін арттыруға атсалысып отырған осындай басқарманың арнайы семинар ұйымдастырып, оларға әдістемелік көмек көрсету арқылы мемлекеттік тілдің қоғамдағы беделін арттыруға атсалысуға болатындығын бүкіл аудандар, не болмаса мемлекеттік мекемелердің барлығы сезінеді деген ойдамын. Мен маман ретінде өзім аралап шыққан аудандардың барлығында да негізінен мемлекеттік тілге көшті деп айта аламын. Толықтай көшпегенмен негізінен көшті, бірақ енді көш жүре бара түзеледі дегендей, біртіндеп осындай жаңағы атап кеткен салаларда құжаттар реттелсе, біздің мемлекеттік тіліміздің қоғамдағы туы одан әрі биіктейтініне мен кәміл сенемін. Құжат айналымындағы негізгі қиындық қандай? Мамандар қазақша жазуға салғырт па, әлде қазақ тілін білмей ме, әлде орыс тілінде жазғанды ыңғайлы санай ма? Өздеріңіз осы зерттеп көрдіңіздер ғой саланы. Мен маман ретінде өзімнің тәжірибеме сүйене отырып мен айтарым, негізінен мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізуге құлшыныс бар деп айта аламын. Толықтай. Енді бірен-саран ғана болады ғой енді. Арпа ішінде бір бидай дейтіндей, мысалы, өзге ұлттың өкілдеріне әрине таза мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізу қиынырақ. Дегенмен де мемлекеттік тілде іс жүргізу, мемлекеттік тілде бір адамдай жетік білу қазіргі біздің әрбір мемлекеттік қызметшінің алдына қойылып отырған міндет. Сондықтан бұл орайда жаңағы сөздік қоры жетіспегендіктен болар кейде. Кейде мысалға шұғыл түрде ақпарат сұратып жатады ғой көбінесе. Сондықтан асығыстықтан болар жаңағыдай қателердің, олқылықтардың кетіп жататыны. Негізінен мен мемлекеттік мекемелер үшін жауап бере аламын. Мемлекеттік мекемелердегі іс қағаздарын жүргізілуі біріздендіріліп келеді деп толық айтуға негіз бар. Ал мемлекеттік емес меншік нысаны басқа жаңағы санатқа жататын мекемелердегі іс қағаздарын жүргізуге әлі де болса әдістемелік жан-жақты көмек қажет. Сондықтан біз жалпы біздің мақсатымыз осы мекемелердегі іс қағаздарын жүргізуді реттеу болғандықтан біз бұл жұмысымызды одан әрі жалғастыра береміз. Енді жоспарлы тексерісімізді одан әрі басқа қамтылмаған аудандарға жүргізе отырып, қай жерде қандай көмек керек, ол жаңа сөздік қорын байыту үшін не істеу керек, мемлекеттік қызметкерлерге қойылатын талапты, әсіресе тілдік тұрғыдан қойылатын талапты қалай күшейтеміз, осы бағытта біз қазір жұмыстанып жатырмыз. Жақсы күн, Жүзденқызы. Өздеріңіз білесіздер, осы жақында ғана мемлекеттік қызметкерлердің барлығы қазтест байқауын тапсырды. Өздеріңіз енді осы байқаудың басқасында болдыңыздар, өздеріңіз ұйымдастырдыңыздар. Жалпы байқаудың қорытындысы қандай? Мемлекеттік қызметкерлердің тіл білу деңгейі көңіл көншітпей ме? Мен жаңағы әңгімеміздің жалғасы ретінде айтар едім бұл әңгімені. Әрбір мемлекеттік органда қызмет жасап отырған мемлекеттік қызметшінің басты міндеті бұл өзінің қызметтік құжаттарын тиісті деңгейде жаза білуі. Сондықтан біз әрбір мемлекеттік мекемеде ғана емес, бюджеттік салада, меншік нысанына қарамастан барлық құрылымдарда жасап отырған облыс тұрғындарын, жалпылама айтқанда облыстың бүкіл азаматын 2013 жылдан бері қарай осы қазтест емтиханынан өткізіп келе жатырмыз. Өйткені мемлекеттік тілді білу деңгейін анықтайтын бірден бір тетік осы қазтест болып табылады. Әсіресе
мемлекеттік бағдарлама жаңа мен айтып өткен тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-20 жылдарынан бағдарламасының негізгі жүзеге асырылатын индикаторы осы қазтест. Сондықтан қазтест сынағы біздің облысымызда 2013 жылы басталды деп жаңа айттым ғой. 2013-14 жылдарды қоса есептегенде біздің облысымыз бойынша 3502 азамат қазтест сынағынан өтті. Бұл байқау сынағы болатын. Әркім өзінің мемлекеттік тілде қандай деңгейде білетіндігін анықтайтын бірден бір мүмкіндік, былайша айтқанда диагностикалық тест деп аталады. Сол биылғы жылы біз бірінші рет енді байқау сынағы емес, қазтест емтиханын өткіздік. 895 адам қатысты облыс бойынша. Арнайы сертификат алуға 313 адам қатысса, қалған 593 адам тағы да байқау сынағынан өтті. Енді осы жүргізілген, биылғы жүргізілген қазтест сынағының басы қасында жүрген маман ретінде менің айтатыным, көбінесе біздің тыңдаушыларымыздың қиналатын бөлігі бұл қазтест арнайы 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлігі тыңдалым, екінші бөлігі лексика-грамматика, үшінші бөлігі оқылым, төртінші бөлігі биылғы қосылған жаңадан қосылып жатқан бұл жазылым деп аталатын бөлік. Ал байқау сынағына қатысқандар негізінен үш бөліктен ғана тапсырады. Тыңдалым, лексика-грамматика және оқылым. Ал жазылым бөлігі биыл біз үшін, өзіміз үшін де жаңалық болды. Өйткені тыңдалым бөлігіндегі арнайы аудио тапсырма арқылы берілетін сұрақтарға қалай, мысалға, тестіленуші тыңдады, сол бойынша өзінің білім-білік дәрежесін көрсетуі тиіс болса, біздің тестіленушілеріміздің көбісі осы тыңдалым бөлігінен құлаған. Биылғы қатысқан 313 адамның ішінен 170 адам тапсыра алмай қалды. Мен енді аудандар бойынша айтатын болсам, сандарды сөйлететін болсам, бұл Бөкейорда ауданы бойынша 12 адам, Бөрлі ауданы бойынша 13, Жаңақала 14, Жәнібек 13, Зеленов 20, Казталовка 13, Қаратөбе 11, Сырым 11, Тасқала 8, Теректі 13, Шыңғырлау 8, Орал 11 адам, Ақжайық ауданынан 3 адам ғана тапсыра алмай қалған. Бұл көрсеткіш бізге нені көрсетеді? Әрбір ауданның осы қазтестке қалай дайындықпен келгендігін көрсетеді деп мен маман ретінде айтар едім. Мысалға Ақжайық ауданы былтырғы байқау сынағында өте жоғары көрсеткіш көрсеткен болса, биылда міне тапсыра алмай қалғандардың саны тек қана 3-ге жетіп отырғандығы олардың қазтестке деген жан-жақты дайындалып келетіндігін көрсетіп отыр. Ал енді басқа аудандар бойынша айтатын болса, мысалға қазтесттің не екенін білмей келіп қатысып отырғандар да бар, не болмаса шала дайындықпен келіп қатысып отырғандар да бар. Сондықтан біз биылғы 313 адамның құлап қалған 170-ін енді басқарманың тарапынан өзіміз арнайы әдістемелік көмек көрсетіп, қазтестке дайындық семинарын өткіземіз бе деген жоспарымыз да бар. Егер оған қаражат қарастырылып, бір тетіктерін тауып жатсақ, биылғы жылдың аяғында қазтест сынағын қайтадан өткіземіз бе деген жаңағы неміз бар, жоспарымыз бар. Өйткені қазтесттен өту қазіргі замандағы әрбір мемлекеттік қызметшінің алдында тұрған заңмен белгіленген міндет. Өйткені 2016 жылдан бастап барлық мемлекеттік қызметшілер қазтест емтиханын тапсыратын болады. Дәл бүгінгі күні бізге төтенше жағдайлар саласы бойынша, не болмаса жаңағы әскери сала бойынша, сондай-ақ жеке құрылымдардан, акционерлік қоғамдар, не болмаса ұлттық компаниялардан өтініштер түсіп жатыр. Не болмаса ұлттық қауіпсіздік комитеті сияқты үлкен құрылымдардан бізге өзіміздің республикадағы бағынысты жаңағы органдарымыздан арнайы нұсқаулық келіп жатыр. Біз қазтесттен өтуге тиісті екенбіз, соған басқармадан қандай мүмкіндік болады екен деген қоңыраулар шалынып, қазір біз сондықтан тізім жасақтап жатырмыз. Егер мүмкіндік болып, бәрінің ретін келтіретін болсақ, біз бұл тетікті біртіндеп орнына қоятын боламыз, өйткені бұл біздің облысымызға сын бір жағынан, екінші жағынан әрбір мемлекеттік қызметшінің алдында тұрған талап. Бұл 2016-17 жылдан бастап міндетті емтихан болатындықтан, қазір біз дайындықты қазірден бастамасақ, онда біз ертең кеш қаларымыз анық. Сондықтан осы қазтесттің өткізілу барысына сараптама жүргізе отырып, мен негізінен бізді тыңдап отырған көрермендерге айтарым, тыңдалым бойынша әрбір тестіленуші мұқият тыңдап, өзіне берілген тапсырманы әбден аудио тапсырмада дыбысталып болғаннан кейін 1 минут берілетін пауза кезінде белгілеп тастауға тырысу керек. Мен осыдан кейін қайтадан ойланып,
Бұл жаңа сұраққа қайтып келем деген ойдан аулақ болу керек, өйткені бір оқылған мәтін екінші рет қайтадан оқылмайды. Сондықтан дәл осы бір 10-12 минуттың ішінде өзін аса зеректікпен мұқият ұстап, осы тыңдалымда оқылған аудио мәтінге ерекше құлшыныспен қарап, мән беретін болса, тыңдалымда аса қиындық жоқ деп ойлаймын. Ал енді лексика грамматикадан осы бөлік бойынша тіпті өте жеңіл ме тапсырмалары, мен жасаған анализ бойынша сүрінген адамдар бірен-саран. Оқылым бөлігі бойынша да бірен-саран, ал жазылым бөлігі бойынша мен айтатыным, биылғы жылы бұл эссе түріндегі арнайы жазба тапсырмалары болды. Ол да жаңағы жазу дәптеріне жазылады, арнайы оқылады, одан кейін екі рет оқылғаннан кейін жазба дәптеріне өзіңнің ойыңды төгіп жазуың керек. Міне осыдан біздің облысымыздың тұрғындары көптеп қиналғандығын көріп, осы тыңдалым жазылым бөлігі бойынша тестіленуден өтем деушілерге біз көмек қолын сұзамыз ба деген ойдамыз. Бұдан шығатын қорытынды, әрбір мемлекеттік мекемеде, бюджеттік салада, не болмаса жеке құрылымда қызмет атқаратын әрбір азамат қазтестке өте байыппен қарау керек. Аса мұқият дайындықпен келу керек деп мен маман ретінде айтар едім. Жақсы, Гүлнар Жәденқызы, осы қазтестті тапсыра алмай мемлекет қызметкерлерін сүрініп жатқанын негізгі басты себебін бізге айтып кетсеңіз, және осы сүрініп жатқан мамандар алдағы уақытта мемлекеттік қызметтен шеттетілуі мүмкін бе бұлар? Сұрағың өте орынды. Мен бұл мәселе бойынша мынандай ғана бір тұжырымды жауап айта аламын. Бұл әзірше байқау сынағы. Бізге мүмкіндікті беріп тұр. Байқау сынағынан өтіп, қазтесттің не екенін ұғынып алсын деп. Сондықтан біз былтырда алдыңғы жылда 2 жыл қатарынан байқау сынағын өткізгеніміз сол. Ал биыл біз арнайы осы бірінші рет сертификатқа тапсыру үшін емтихан өткізбедік, нәтиже мынандай болып отыр. Сондықтан болашақта бұл бір адам бір рет тапсырады, екінші рет құлайды, екінші рет мүмкіндік беріледі, үшінші рет мүмкіндік және беріледі, одан кейін ешқандай мүмкіндік берілмейді. Ол өзінің әркімнің қызмет орнына әсер ететін болады. Егер өзінің қызметін өз деңгейінде мемлекеттік тілде орындай алмайтын болса, ондай қызметкерден қандай болашақ шығуы мүмкін деген ой мені маман ретінде үнемі мазалайды. Сондықтан мен бізді тыңдап отырған көрермендерге тағы да бір айтарым. Әсіресе сөздік қордың жоқтығынан, тіл байлықтың жетіспеушілігінен, кеше жазылым бөлігінен көптеген мемлекеттік қызметшілердің, тіпті лауазымды тұлғалардың қиналып отырғандығын көргенде менің жаным ауырды. Өйткені біз сөйлеуге аса көп, сөйлеу мәдениетіне мән бере бермейміз, жазу мәдениетіне және мән бермейміз. Міне сондықтан біздің ақсап тұрған жеріміз осы. Кеше жазылым бөлігінде тіпті қиналатын аса бір өте бір қиындықты көрген жоқпын. Мәтін екі рет оқылады, одан кейін тірек сөздер жазып алуға мүмкіндік беріледі. Сол тірек сөздерден құрастырып, жоспар бойынша бір эссе жазып шығарудың аса бір қиындық тудыратындығына мен күмәндімін. Сондықтан көптеген мысалға қызметкерлер осы жерден қиналғандықтан сөздік қорларыңызды молайтыңыздар, сөйлеу мәдениетіне қарай бет бұрыңыздар деген біледі. Қарапайым бір ғана қатардағы мемлекеттік қызметшінің сөздік қорында 3000-нан 5000-ға дейінгі сөз болуы қажет болса, ал белгілі бір лауазымды орында отырған лауазымды басшының сөздік қорында 25-30 мыңнан кем емес сөздік қор болу керек екен. Міне осы ұстанымды біз болашақта ұстанып, қазтестке өте-мөте дайындықпен келуіміз керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз өзге облыстардың алдында бәсіміз биіктейтініне мен сенемін. Жасырмаймыз, біздер өзіміз журналистер көбіне мемлекеттік қызметкерлерден қазақша сұхбат ала алмаймыз. Сол себептен де осы қазтест алдағы уақытта шынымен нәтижесін беріп, біздің тіліміздің мәртебесінің артуына көмектеседі деп үміттенеміз. Енді мынандай сұрақ. Біздің тұрғындарымыз көбіне біздің арнамызға шағымданып жатады. Кейбір мекемелер, мысалы салық басқармасы, мына жайық жылу қуаттан келетін кейбір құжаттарда, жаңа түбіртек дейміз ғой, жаңағы жылуға төленіңіз, суға төленіңіз деген түбіртектер орыс тілінде келеді дейді. Осының қазақша нұсқасын талап етуге хақымыз бар ма деп жатады. Жалпы осы мекемелерді қалай қадағалайсыздар? Біз енді мен өзім ономастика бөлімінде қызмет атқарамын, сондықтан бұл мәселе маған тікелей жауапты сұрақтардың бірі. Дәл осы мекемелерде біз барып семинарлар өткізіп, осы мекемелердегі халықпен жұмыс жасайтын бірден бір тетік осы кісілердің қолында болғандықтан, біз мына тұрғын үй шаруашылығы бөлігімен, не болмаса осы дүкендермен, жаңағыдай салық басқармасы сияқты органдармен үнемі байланыста жұмыс жасаймыз.
Осы сен айтып отырған олқылықтардың орнын толтыру мақсатында біз үнемі қадағалап талап етіп отырамыз. Түбіртектің міндетті түрде екі тілде жазылуы, не болмаса тек қана мемлекеттік тілде жазылуын біз талап етіп отырамыз. Дегенмен ол бұл көпшілік жерде орын алып қала беретін жағдай, сондықтан біз ол мекемелерді барып күнде тексереміз деп айта алмаймыз. Өйткені мораторий жариялануына байланысты біздер қазір көптеген кәсіпкерлерді тексере алмаймыз. Мекемелерге барып біз мынандай қыл, сен былай істеуің керек деген жаңа қағидамен жұмыс жасата алмаймыз. Дегенмен біз барып арнайы сол жерге осылай болу керек деп үнемі айтып отырамыз. Тұрғындардан түсетін арыз шағымдарды аяқсыз қалдырмаймыз. Қай уақытта да бізге басқармаға келіп арнайы келіп өзінің ар жағындағы ойын айтуға болады. Не болмаса тек қана басқармаға хабарласып қоймай, телефонмен де айтуға болады. Бәріміз бірігіп жұмыстанғанда бұл жұмыс өзінің шешімін табады деп ойлаймын. Ол мысалға бірін саран жағдай болуы мүмкін. Негізінен біз қазір түбіртектеріміз негізінен бір талай қазақшалап тастадық деп айта аламын. Өйткені мен өзім де қала тұрғынымын, 30 жылдан бері осы қалада тұрамын. Бұрынғы жағдаймен салыстырғанда қазір көш ілгері жағдайға жеттік деп мен толық айта аламын. Санаулы күндерден кейін жаңа оқу жылы басталады. Балалар мектепке барады. Жалпы биыл балаларды ата-аналар қазақша мектепке беру мәселесі, жылда сіздер ата-аналарды күттейсіздер, жылда ата-аналармен жұмыс жасайсыздар. Осы бағыттағы жұмыстарыңыздың ретіне тоқталып кетсеңіз. Бұл өте жанды сұрақ. Бұл мәселе қазіргі қоғамдағы өте өзекті мәселелердің бірі. Біздің басқарманың мұрындық болуымен жыл сайын қазақ мектебіне қадам басайық деген арнайы шара өтіп тұрады. Бұл шараның басы қасында жүрген маман ретінде мен айтарым, жыл сайын осы оқу жылы басталмастан бұрын біз Нұр Отан партиясының арнайы өкілдерімен бірге не болмаса бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін тарта отырып, ғалымдарды тарта отырып, зиялы қауым өкілдерімен бірігіп, қалалық білім басқармасы, білім бөлімімен, облыстық білім басқармасымен бірге отырып, осы акцияны жүргізіп келе жатырмыз. Ол өзінің нәтижесін біртіндеп беріп те келе жатыр. Мысалға ағашты бүгін егіп алып, ертең оның жемісін күтпейміз ғой. Сол сияқты бізде мысалға мен сандарды тағы да сөйлеткім келіп отыр. Бұл орайда мен айтатыным, қаламызда 47 жалпы білім беретін мектеп бар. Осы мектептердің 20-сы мемлекеттік тілде білім береді. 15-і орыс тілде береді, ал 12 мектеп аралас тілде оқытатын мектеп. Биылғы жылы қала мектептерінде 35.253 оқушы білім алайын деп отырса, оның 10.893-і орыс және өзге тіл өкілдері. Міне осылардың 1.6% мемлекеттік тілде білім алуға өздерінің құштарлығын білдіріп отыр. Ал мемлекеттік мекемелердің ішінде мектепке дейінгі ұйымдарды келетін болсақ, олардың 27-сі мемлекеттік тілде, 22-сі аралас тілде білім береді. Сондықтан біз қазір мектептердің жанында арнайы шағын оқыту орталықтары бар ғой, мини-центр дейтін. Міне осылар арқылы біз мектептің басшылығымен бірге отырып, өздерінің құжаттарын орыс тілінде білім аламын деп жаңа тапсырғалы жатқан, не болмаса екі ұдай ойда болып жүрген ата-аналарды біз қазақ мектебіне қарай қадам басайық деп үгіттеуді өзіміздің борышымыз деп санаймыз. Бұл өзінің нәтижесін біртіндеп беріп келе жатыр. Жыл сайын мен осы 2010 жылдан бері аралап келе жатқан мектептерді маман ретінде айтарым, бірталай өзгеріс бар. Көптеген бұл жердегі қиындық, мысалға, ата-анасының өзі қазақ тілін білмеймін деген желеумен көбіне орыс тілді мектепке беруге итермелеп жатады балаларын. Мен ертең өзім түсіндіре алмаймын, бағдарламаға ілесе алмаймын деген қорқыныш туады ар жақтарында. Біз осы қорқынышты сейілтіп, мемлекеттік тілде білім алған баланың ұлтына қызмет ете алатын бала болып шығатындығын үнемі айтып отырамыз ата-аналарға. Былтырғы нәтиже бойынша, мысалға, бір ғана мысалмен келтіретін болсам, қаламыздың қақ ортасында орналасқан нөмір 21-ші мектепте біз арнайы өзіміз мұрындық болып екі қазақ сыныбын 0-ші класс, яғни бастауыш класты 1-ші классқа дайындайтын балаларды екі баланы толтыратын екі класс аштық. Бұл біздің аз да болса бір жұмысымыздың жемісі деп есептейміз. Бұл мәселе биылда өзінің жалғасын таба беретін болады. Өйткені мен өзім зерттеп жүрген маман ретінде осы мәселені. Қазақ мектебінде өзінің анасының тілінде білім алған бала қандай жағдайда да бір саты озық тұрады. Биылғы ұбытының өзі осыған дәлел деп мен айтамын. Енді жалпы біздің аудандардағы мемлекеттік тілдің
даму ахуалына тоқталып кетсеңіз, жаңа құжат айналымына қатысты айттыңыз, енді жаңағы аудандардағы көше таулары, аудандардағы көрнек ақпарат, осыған қатысты айтып кетсеңіз кішкене. Біз енді облыстағы тілдік ахуалға жауапты құзырлы орган ретінде аудандарға іссапарға шығып тұрамыз, жоспарлы, жоспардан тыс. Осы жаңағы тексерістердің не болмаса әдістемелік көмек көрсету мақсатында шыққан іссапарларымның нәтижесі бойынша өзім болған аудандар туралы ғана мен сөйлей аламын. Сондықтан негізгі аномастикалық ахуал аудандарда бұрынғыға қарағанда біртіндеп жолға қойылып келе жатыр деп айта аламын. Мысалға көше тауларын алатын болсақ, бірталай көше таулары әсіресе мысалға өзге ұлттың батырларын дәріптейтін, өзге елдің зиялы қауым өкілдерін дәріптейтін көше атаулары, не болса кеңестік кезеңнен біздің санамызға ұялап қалған көше елді мекен атаулары қазір біртіндеп қазақылыққа қарай бет бұрды. Бұл бойынша мен айтатын болсам, мысалы Тасқала ауданы мысал ретінде айта аламын. Тасқала ауданында қазір қазақша кейіпке енбеген елді мекен қалған жоқ деп айтуға болады. Өйткені көше атаулары ғана қалды бұл жерлерде. Негізінен барлығы мен өткенде тексеріске барғанда жүрегіме бір жылылық ұялады. Сол сияқты Зеленов ауданында, Теректі ауданында біртіндеп жаңағы көше атаулары, не болмаса елді мекен атаулары қазіргі біздің реңкімізге қарай өзгеріп келе жатыр. Бұл мәселеде мысалға Бөрлі ауданында әлі де баршылық, бірақ олар жұмыстанып жатыр. Бөрлі ауданында тіпті мына көрнек ақпарат жарнама мәселесі де өзге ұлт өкілдері көп қоныстанғандықтан және жаңа шетелдік компаниялар көптеп орналасқандықтан болар деп ойлаймын. Өзім маман ретінде пікірім, мысалға олар тіпті ағылшын тілінде де жазып қоятын жағдайлар кездеседі. Осыны біз біртіндеп кезең-кезеңмен жолға қойып келе жатырмыз. Оны газет бетінде де көрсетіп келе жатырмыз, теледидар арқылы да айтып шарада қолданып келе жатырмыз. Сондықтан жалпы аномастикалық ахуал, аудандардағы мемлекеттік тілдің жай-күйі өзінің рет-ретімен бірізденіліп келе жатыр деп ойлаймын. Жақсы, Гүлнар Жерденқызы, бізге берілген уақытта өз мәресіне келіп жетті. Бағдарламамызға келіп, шынайы сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет. Осы саладағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ардақты ағайын, бізге берілген уақыт аяқталды. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.